мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбірің ішінде Қазақстанның бастарынасында тікелей эфирде жолықтық сізбен. 300-нің арасын ұтырғана бөліп тұрған қазақ елі, ассалауму ғалейкум. Нысыпым Нартай, әкем Аталбай. Бүгінгі мәселе мынадай. Әскерге шақыртудан жалтарғандарға жаза күшейді ме? Әскери кафедраларда оқитын студенттердің оқуы қалай жүргізілуде? Бұл туралы мен Еркін Сиязұлы сәлден кейін жіліктеп жеткізем. Білікті кәсіби әскери мамандарды даярлау өзекті мәселе екені белгілі. Бүгінгі таңда осыған байланысты көптеген реформалар жасалып жатыр. Бүгінгі таңда сарбаздарымыздың жағдайы қандай? Бұл жайында мен Мақпал Сержанқызы толығырақ жеткіземін. Қазақстан қарулы күштеріндегі әскерилердің қызметі, мәртебесі және әлеуметтік жағдайы қандай? Бұл туралы мен Азамат Бейбітұлы айтамын. Аңдатпада тілшілеріміздің ақпарат айдынындағы бір төбенің шағын бір төбеге қосатынын айғақтадық. Ендеше тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ деп қазақ әскерінің озған түсі мен тозған түсін қатар жіпке тізейік. Қаламмен ғана қаруланған біз суық қару ұстаған сарбаздардың тірлігін түгел түгесіп айтамыз. Қазір баласын әскерге жіберіп тақымын қысып отырған ата-ана болса, теледидарға жақын отырыңыздар. Өйткені дәл қазір әскерде сіздің балаңыздың басынан не өтіп жатқанын жасырмай айтатын боламыз. Көк жәшіктің алдына қомданып отырған болсаңыздар, біз бастаймыз. Мәселе әдеттегідей тікелей эфирде. Дәл қазір Нұр-Сұлтан қаласындағы уақыт 20 сағат 1 минут 50 секунд. Батырмын деп кім айтпас, барарға жүрек шыдамас деген Ақтамберді атамыздың сөзі бүгінгі күнге айтылғандай. Өзі жылына екі ақ рет әскерге шақырту келеді. Бірі көктемде, бірі күзде. Қазірде науқан Қазақстанда. Бауыржандай батырды тудырған қазақтың жас жігіттерін әскери комиссия бір тілім қағаз беріп шақырып жатыр. Келіп медициналық комиссиядан өт, денсаулығың дімкәс болмаса әскерге әкетеміз деп. Бұрын да солай еді, бүгін де осы қарекет. Бірақ неге екенін қайдам, жас азаматтар армияға әкетеміз десе, ақты сапарға әкетердей безіп, қашады деп кейіді мамандар. Бұрындары тілдей қағазға келмегендерді білдей сардарлар үйдейді аралап іздеп тапқандарын тыпыршығанына қарамай әкететін. Бірақ адамнан қулық артылған ба? Тұрақты тіркелген жерін өзгертіп болмаса, денсаулығым жарамсыз деген қағаз сатып алып армияға бармау үшін бәрін жасайтын еді пысықтар. Қазір тәртіп өзгерді, өзгергенін көз көрді. Әскери шақырту қағазын елемей медкомиссиядан өтуге келмеген жігіттерге 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады делінді. Қайда барсаң да осы қағаз алдыңнан шығып тұрады. Тірлігің тынбай шетелге де шыға алмайсың. Бітті. Ол аз десеңіз денсаулығына қасақана зақым келтіріп, өтірік анықтама жасап алатындарға 3000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады деген мәлімдеме және топ ете қалды. Топ жаңалықтардың арасына. Айтылған айлық есептік көрсеткіштерде айналайын боп қалады. Өйткені кей жағдайда қылмыстық іс қозғалып, армиядан қашыққан азамат 3 жылға абақтыға қамалуы мүмкін делінді. Ал керек болса. Осындайда әскерден қашатын жігіттер әттең Американың Небраска штатында тусам ғой деп армандайтын шығар. Ғаламтор былай дейді. Ол жақта 25 доллар төлесеңіз, заңды түрде Небраска штатының адмиралы деген атақ беріледі. Сол шеммен штаттың әскери кемелерін басқарсаңыз болады. Бірақ Небраска штаты теңізге шыға алмайтын ескерсек, басқаратын кеме жоқ, тек адмирал деген атақ қана қалады. Көптің кеудесіне үміт өтін жақтым ғой дейін бұл ақпаратпен десе де, құрметті әскерден қашып жүрген жігіттер, барлығыңыз үдере көшіп кетпеңіздер. Хош, тақырып тізгіні дәл қазір Еркін Сиязұлында көрейік. Әріптесім Санат Ілияс осыдан бір жыл бұрын қатарластарынан қалғанына қарамай борышын абыроймен өтеп келді. Әскерден жауапты болуда, отан қорғауда һәм шыдамдылыққа үйрендім дейді ол. Кешегі сен Қазмедиа орталығындағы журналистсің, енді бүгін солдатсың дегендей. Енді басында өзінің қатарластарым төмен болған комфорт емес болды да маған. Одан кейін сіңісіп үйренісіп кетесіз. Бірақ мен барып келгеніме ешқандай өкініш сезім жоқ. Керісінше әскерге барғаннан кейін менің қуатым, жалпы бойымдағы өзімнің жігер намысым артты. Еліміз бойынша биылғы көктемде 17 мың азаматты әскерге аттандыру жоспарланған. Елорданың еншісінде 800 сарбаз. Осы 800-ін жасақтау үшін 8 мың әскер жасындағы азаматтарды медициналық сараптамадан өткізіп, жетіп бақылап, жарамдысын жөнелтпек. Қазір әскерге бармай қалу деген әңгіме жоқ. Жауапкершіліктен жалтарғандар жазаға тартылады.
шақырушыларға SMS хабарламалар немесе өздеріне берілген шақыру қағаздарынан медициналық комиссияны өтуге келмеген азаматтарға әкімшілік жаза 1000 айлық есептік көрсеткіш. Бұл дегеніміз 3 миллионға жуық айыппұл салынады. Әскери медициналық комиссиясынан өткен азамат әскерге шақырудан бұлтарып жатса 8 миллионға дейінгі теңгеге дейін айыппұл немесе 1 жылдан 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылу жазасы тағайындалады. Дәрігерлер дерегенше, бүгінде әскерге шақырылғандардың тең жартысының денсаулығы тым кәс. Бұрындары май табандық, белдің қисаюы сынды ауру белгілері белең алса, қазір көбінің көру қабілеті кеміген. Жастар көбінесе қазір компьютерде, соткада отырады, түні үй отыратындар болады. Сондықтан ақырын-ақырын олардың көздері кетеді. Грыжа диски дейді, асихондроз дейді, тағда-тағда сондай осложнениелер бар. Үшінші орында хирургия мен терапевтический внутренний болезни дейді. Бұрын көбейді, дефицит массы тела дегенде, қазір ожирение деген көбейіп жатыр. Керісінше де семіздік. Биылғы жаңашылдық карантиндік шектеуге байланысты қорғаныс министрлігі шақырту қағазын үйді аралап таратуды азайтып, SMS хабарлама арқылы жіберуді қолға алыпты. Бұның тиімді жағы біріншіден жанармай менен кісі уақытын көп талап етпейді. Екіншіден экономикалық жағынан еліміз бойынша өз тиімділігін көрсетеді. Ал үшіншіден бұл заматында берілетін хабарландыру, сондықтан уақыт жағынан да көптеген мүмкіндіктерге ұтымды пайдалануға мүмкіндік беріп отыр. Күндізгі бөлімде оқитын студенттер оқуын аяқтағанша әскерге бармайды, одан кейін міндеттеледі. Әскерден үйленген не бір баласы бар азаматтар мен денсаулығы жарамсыздар босатылады. Ал бір жылын әскерге жұмсағысы жоқтарға 263318 теңге төлеп, 40 күндік даярлықтан өтуге мүмкіндік қаралған. 8 жылдың бедерінде 50 мыңнан аса сарбаз әскери өмірдің дәмін татыптымыз. Бұл 40 күндік дайындыққа 24-тен 27 жас аралығындағы әскери қызметке жарамды және шектеулі жарамды азаматтарымыз. Және әскери міндеттілерде осы дайындықтан өте алады. Кейіннен осы әскери міндеттілер өткен бұлар және келісімшарт бойынша әскери қызметке шақырылуы мүмкін өздерінің еркі бойынша. Қашықтан оқуға байланысты әскери кафедралардың да сабағы онлайнға көшкен. Студенттерге Zoom арқылы қаруды бөлшектеу, саптық дайындық сынды курстарды өткізу қолайсыз болса да оқытушылар амалдауда. Саптық дұрыс қалай болады, қалай орында бұрылу, қалай жүрген кезінде қалай бұрылуды бәрін біз енді өзіміз орындап, немесе бір офицерді қойып, ол орындайды. Сен түсіндіріп айтып беріп тұрамын. Бір офицер орындап, қалғандары қарап отырады. Интернеттен қарап көрсеңіздер, интернетте де бар. Сол саптық тәсілдерді қалай орындау, сол видеоларды өзіміз жазып алып, балаларға ссылкамен бәрін жібереміз. Балалар өздері қарайды енді. Әліге дейін көп бозбала әлімжеттіктен қорқып армиядан қашады. Советтік дәуірдің сарқыншағы бүгінгі әскерде жоқтың қасы. Ата-аналардың өзі осылай деп отыр. Үлкен ұлымда кеткен кезде бізде сразу осы кетті, Ақтауға қалай 2 күн жүріп барды, 2 күннен кейін уже сразу барған екен ата-аналар чатын ашылды ол жерде. Сөздерінің командирлері болды, постоянно хабарлап айтты. Бір айда 2 мәрте хабарласып отырды. Соткімен сөйлесіп хабарын біліп отырсаң, кәрине көңілің орнығады. Ата заңымыздың 34-ші бабында Қазақстан Республикасын қорғау әр азаматтың қасиетті парызы, әрі міндеті екендігі тайға таңба басқандай көрсетілген. Сол себепті бізге бойындағы бұлақ үшін бір-бірін емес, елді қорғауға жұмсайтын жауынгерлер керек. Сонда ғана шекарамыз шегендеулі, шебіміз мықты, ел аман, жұрт тыныш болмақ. Еркін Съезұлы, Айдын Нұрғалиев, Мәселе. Құрметті көрермен, әскер бұл біріншіден шабуылдың емес, қорғанудың құралы. Бүгінгі әлемдік ахуал кей мемлекет басшыларының бала шақтағы бірбеткейліктерін болашаққа бірге ала келгенін дәлелдейді. Бала біткен аулада ойыншығымен мақтанса, әлемдік державалар қолда бар қаруын әйгі қып, сынап, реті келсе, қоразданып қалуға тырысып ақ жатыр. Оқсыз мылтық, таяқ демекші, бес қаруды сайлап қою уақыт талабы. Шүкір, қазақ жерін қорғайтын адымдағанда нәлінің ізі қалатын керзетіп киген сарбаздар бізде бар, жетеді. Қауқарларын жылда түрлі жаттығу жиындарынан көріп жатамыз. Журналистерді шақырады ғой енді, көрсін деп, көрсетсін деп. Осы тұста сарбаздарымызға қатысты мына бір әзілді көзім шалып қалды, сіздерге де көрсетейін, назар салыңыздар. Қазанда 3 жаққа қарап тұратын 3 солдат бар, содан басқа солдат жоқ қасы бар.
баяғыда солдаттар кәм шағайттарына жерді қопарып кататын ғой. Ана үшеуін қарасаң көшеде бүйтіп кетіп жатады, бірінің артынан бірі бүйтіп жаңағыдай өз аяқтарына өздері сүрініп, бір коттеджлардың артында, бір қораның артында үшеуі не істеп жүрген білмейсің. Еще бар ғой, үстеріне киіп жүрген киімдерін көрсең өздерінен он есе үлкен ана киімдер бар ғой. Ана қыста киетін дубленкаларын көрсең вообще бар ғой. Соларға нағып бір размермен киім беріп қоймайды, мен түсінбеймін бар ғой. Ана дубленкаларын көрсең бар ғой, дубленка бүйтіп тұрады, ішінде айналып жатса дубленка қозғалмайды ғой жағы. Иә, табақ тамағымен жарасты, батыр жарағымен жарасты деген әңгіменің ауаны ғой енді. Расында қазақтың сарбаздары қалай қаруланған, қазір не киеді, не жейді, әскерге қанша қаржы бөлеміз, және Қазақстандағы сарбаздар өмір сүретін казармалар қандай жағдайда? Мақпал сержанқызы зерттеді, апта бойы айтады, ендеше біз мұқият көрейік. Кеттік. Соңғы жылдары Қазақстан әскерін дамыту мақсатта көптеген реформалар жасады. Енді әлеуетті заманауи армия жасақтау үшін тек әскери техникаларды, қару-жарақты дамытып қана қоймай, осындай жаңа буынды айрықша мақсаттағы күштерді дайындауға баса назар аударылады. Қазіргі таңда Қазақстан әскерінің кескін келбеті, қару мен құрылымдар қандай? Бірге көрейік. Әскери бөлімнің басты міндеттері аса маңызды мемлекеттік объектілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету және рәсімдік хаттамалық шараларға қатысу болып табылады. Қазіргі таңда біздің қатарымызда еліміздің барлық өңірлерінен әскерге шақырылған азаматтар өздерінің отан алдындағы борыштарын абыроймен атқаруда. Мұнда облыстардан, республикалық маңызы бар қалалардан іріктеліп алынған сарбаздар әскери борышын өтейді. Таңдау талаптары заңмен бекітілген. Адамның психофизиологиялық ерекшеліктеріне, білім мен ойлау қабілетіне байланысты 18-27 жас аралығындағы ер азаматтар өздерінің міндеттерін атқаруға мүмкіндік алады. Әрбір елдің қарулы күштері бұл бір бюджеттен қаржыландыратын керекті нәрсе. Жастарымызға тәрбиелік мәні болғаннан кейін оған бюджеттен қомақты қаржы бөліп, мәселен бізде бір 4-5% әр жылғы бюджетімізден 14 триллион ақшамыз болатын болса, содан бір 500-600 миллиард ақшаны біз сол қарулы күштерге жұмсаймыз. Бұл өте қомақты ақша. Соңғы жылдары мерзімді қызметтегі сарбаздарға қолайлы жағдай жасауға көп көңіл бөлініп жатыр. Биылдан бастап тамақтарына деген бөлінетін қаражат 40%-ға өскен. Бұдан бөлек киімдеріне жалпы қолайлы жағдай жасауға көп көңіл бөлініп жатыр. Сарбаздарға жайлы жатын үймен қамтамасыз етіп, күніне 3 мезгіл ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі. Әскери киім, қару-жарақ беріледі келгеннен бастап. Бұл әскери бөлімде спорттық алаңдар, әскери госпиталь, әскери клуб, мұражай, психологиялық жеңілдеу бөлімдермен қатар отан қорғаушылардың білімін арттыру мақсатында кітапхана да күнде жұмыс істеп тұр. Бұл біздің кітапханамыз. Жауынгерлерге күн сайын осы жерде кітапхана жұмысы ұйымдастырылады. Сарбаздардың сұранысындағы негізі барлық кітаптар бар. Олар көбіне әскери патриоттық және тарихи кітаптар сұрайды. Енді басым көпшілігі шетел әдебиетінің классик үлгілерінде оқиды. Демалыс күндері сарбаздардың ата-анасымен, отбасымен хат-хабар алып байланысқа шығу үшін жаңа видео байланыс жасай алады. 90-шы жылдарда жастарымыз осы армияға бармауға әрекет жасау үшін еді, қазір жоқ, қайтаға тезірек барып өздерінің сол әскери машақаттарын өсіруге әрекет жасап жатыр. Бұл біздегі әскери жағдайлардың жақсарған екенін біледі. Былтыр коронавирустық пандемияның өршуі еліміздің армиясына да оңай болмағаны белгілі. Қазақстан әскері төтенше жағдайды қамтамасыз ету шараларына қатысып, 10 мыңнан астам әскери қызмет тосқауыл бекеттерінде қызмет атқарды. Қиындықтарға қарамастан армияның жауынгерлік әзірлігін қолдау жөніндегі барлық іс-шаралар толық көлемде орындалған. Бір жыл ішінде қарулы күштерде 60 мыңнан астам маман даярланды. Осындай оқшашарды бірден шашып тастауға өте жақсы баға алу үшін 16 секунд кемінде кетеді. Ал үздік бағаға осы оқшашарды қайттан жинау үшін 25 секунд уақыт кетеді. Бұны жетік игеріп алу үшін кемінде 3 жаттығу өткізу керек.
қиындықтарға келетін болсақ, бұл бейімделу процесі кезінде, бастапқы әскери қызметтің басталу кезеңінде, бір ай 40 күнге дейін бейімделу процесі өтеді. Осы кезеңде шамалы қиындықтар болады. Сонымен қатар осы бейімделу процесі аяқталғаннан кейін физикалық жүктемелер ұлғая бастаған кезде қиыншылықтар болуы мүмкін. Болып, ер азамат болғасын, әрбір адамның өзінің сағынышы болады. Әскер негізі бұл әскери бөлім өзімдің төзімділік, шыдамдылықты талап ететін жер. Бәрі жақсы, десекте әскерде таяқ жеймін деп қорқып қашатындарда жоқ емес. Жауынгерлерді жерден алып жерге салған басшының былапыт сөзі мен әрекетін қол астында қызметкерлері жасырын түсіріп алған фактілерде жиі кездеседі. Заңнамаға келетін болсақ, жаңағы зорлық-зомбылық көрсету, оларды ұру немесе тағы да бір нәрселер олардан талап ету, ол заңсыз, ол Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексімен қудаланатын жайттар болып табылады. Вымогательство деген, орысша айта берейін, яғни дене жарақаттарын келтіру сияқты фактілер бойынша, яғни қылмыстық іс қозғалады. Бұндай істермен әскери полиция айналысады. Сарбаздар, олар 18 жасқа, яғни кәмелет жасқа толған азаматтар болып табылады. Олардың өздерінің, яғни құқықтары бар. Әскердегі зорлық-зомбылықты ескерту шаралары 2017-2021 жылдарға арналған армияда қылмысқа орын жоқ атты бағдарлама негізінде жүзеге асырылады. 10 күндіктер, айлықтар мен акциялар ұйымдастырылып жүргізіледі. Ауқымды шаралар нәтижесінде соңғы 5 жыл ішінде жарғылық қағидаларды бұзу 45%-ға және қол жұмсау мен билікті асыра пайдалану 30%-ға төмендеді. Қазіргі таңда келеңсіз оқиғаларға жол бермеу үшін Қазақстан қарулы күштерінде барлығы 13 мыңға жуық бейнекамера орнатылған. Бейнебақылау камералары қойма, базаларды, арсеналдарды сапалы күзетуге көп қолданылады. Және де әскери сарбаздар жататын орындар мен әскери бөлімнің басқа да аумақтарында орнатылып, әскери тәртіпті сақтауға үлкен үлесін қосуда. Соңғы 3 жылда жеке құрамның қаза болуын 15%-ға төмендетуге қол жеткізілді. Қуатты армия ел тірегі. Әскерімізді заманауи қару-жарақпен, озық үлгідегі әскери техникамен қамтамасыз ету жұмыстары қарқынды жүргізіледі. Дегенмен, армияны заманауи құралдармен жарақтандыру, әскердің әлеуметтік және қаржылық жағдайын шешу оңай іс емес. Саяси әскери басшылық құрамын қалыптастыру, ұлттық кадрлерді дайындау, олардың кәсіби деңгейін шыңдау шаралары өздігінен бола қоймайды. Елдің қорғаныс қабілеті дейтін ұғым осындай шаралар кешенін толық жүргізгенде ғана қалыптасады. Мақпал Сержанқызы, Бақтияр Омар, Дәулетбек Әбдірахман, Қанат Берсенқұлов, мәселе. Әскер жігітті шыңдайды дегенді естіп өстік. 2 жылға әскерге кеткен ағаны сағыну, бауырды тосу уағында үлкен жауапкершілік. Ғашықтар туралы сөз тіптен басқа. Бірақ қазір әскерде борыш өтеу мерзімі өзгерді. Уақытын жауаптылар өздері реттей жатар. Өтінішіміз бейбіт күнде әлімжеттіктен көз жұмған жігіттердің бейітіне бармасақ екен. Қорғаныста қорғансыз болып жатыр. Талай үйдің ошағы сөніп жатыр. Елін жаудан қорғайтын жауынгерлер жаудан бұрын жарылып өліп жатыр. Шабытпенен әскерге аттанғандар табытпенен еліне келіп жатыр. Ақын Мейірбек Сұлтанханның бұл шумағы көптің көкейінде көптен бер жатқан уайым. Сол уайымды сейілту үшін мемлекет әскери қызметке өмірін арнағандарға әлеуметтік көмекті аяп жатқан жоқ. Оған куәміз. Тіпті әскерилерге баспана алу үшін арнайы бағдарлама ашылыпты дегенде, үйдің бағасы қымбаттап кеткенінде жақсы білеміз. Десе де, сол көмектер әскери азаматтардың бәріне тиесілі ме? Кімге қандай шектеу бар, кімде қандай басымдық бар? Тақырып тізгіні Азамат Бейбітұлында ендеше көрейік. Қазақстанның қарулы күштері негізі үшке бөлінеді. Құрлық әскері, әскери теңіз күштері және әуе қорғанысы. Бұдан бөлек аэроұтқыр әскерлер мен арнайы жасақтары бар. Бұған тағы Ішкі істер министрлігінің ұлттық ұланы мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметін қосыңыз. Олардың барлығы мемлекет қорғаны, ал мемлекет олардың жағдайын жасайды. Әлеуметтік пакетке қатысты әскери қызмет туралы заңнама бүкіл өмірін отанға қызмет етуге арналған азаматтарды толығымен қамтитындай жасалған. Мысалы, курсант немесе мерзімді әскери қызметшісі 17-18 жасында әскери қызметке тұрып, офицерлер мен сержанттар немесе сарбаздар лауазымдарында 25 және одан да көп жыл қызмет етсе, барлық әлеуметтік жеңілдіктер мен төлемдерге құқылы. Жекешелендіру құқығымен тұрғын үйді және еңбек сіңірген жылдар үшін зейнетақы төлемдерін толық алады.
Әскер әліміз. Әскери қызметшілер шекара шебінде, желдің өтінде жүріп, қауіпсіздікті және ел ішіндегі тәртіпті сақтайды. Әлбетте, бұл қауіп-қатері көп қызмет. Дегенмен әскерлер кез келген уақытта отан үшін отқа түсуге дайын. Қуантарлығы, кейінгі жылдары әскерлер арасында қызмет барысында өлім-жітім азайған. Әскери қызметшілердің қаза болуының басым бөлігін құрайтын жол-көлік оқиғалары қабылданып отырған ескерту шараларының нәтижесінде 39%-ға төмендеді. Заңсыз қарым-қатынастардың және лауазымдардың жоғары пайдаланудың салдары нәтижесінде соңғы 3 жылда әскери қызметшілердің шығыны тіркелген жоқ. Әскерилер толықтай мемлекет қамқорлығында болса да, олардың жалақысын нарықтың өлшемімен есептесек, аз деуге болады. Ал оларға артылған жауапкершілік пен жұмыстың жүгі ауыр. Дегенмен биылғы жылдан бастап жалақылары кезең-кезеңмен өсе бастады. Бұрынғы айлығымыз жөнінде, мысалы, әскери қызметшілер контрактылардың айлықтары 80.090 болса, мына 1-қаңтар 2021 жылдан бастап 23%-ға көтеріліп, ол 110.000-120.000 көлеміне өсті. Енді 22-23 жылдарда осыншама мөлшерде өсіп отырады. 3 жылда бұйырса біздің жоғары қолбасшымыз 70%-ға шейін жалақы өседі деп сондай ұсыныс айтты. Ал офицерлік құрамның жалақысы орта есеппен қазір 180-200 мың теңге аралығында. Енді баспана мәселесіне кеңінен тоқталайық. Жалпы әскерилерді баспанамен қамтуға мемлекет мүдделі. Сол себепті де арнайы қолдау тетіктері қарастырылған. 1-ші қаңтар 2021-ден бастап әр адам басына 56 мың теңге және аренда үй алу үшін сондай төлемақы төленеді. Әскери қызметшілер мысалы үй алған жағдайда олар зейнетақы шыққанша өкімет сол ипотеканы неше үйінде мүшесі бар, сол бойынша төлеп жауып отырамыз. Мадияр Уалиханұлы 2015 жылы әскери институтты тәмамдап, әскери қызметке орналасқан. 2016 жылы үйленген, қазір үш кішкентайы бар. Жас отбасы 2019 жылы әскери баспана бағдарламасымен үй алған. Әскери қызметтің өзінің қиыншылығы да бар, қуанышы да бар. Кез келген сіздің әскери қызметші болған екен, өзінің әскери лауазымының және де әскери сенің алған кезде соның бәрі бақыт. Баспана ғана емес, басқа да жеңілдіктер қарастырылған. Солардың бір қатарын ғана тізіп өтеді. Біріншіден, біздің қызметшілеріміздің жас өспірім кіші балдары садикке очередсіз тұрады. Бір екіншіден, үкімет тарапынан біздің әскери қызметшілерге медикалық қызмет бәрі тегін көрсетіледі. Біздің ДВД поликлиниканымыз бар. Мына қазіргі таңда пандемияға байланысты біздің қызметшілер жаппай вакцинация өтіп жатыр. Оның бәрі үкімет тарапынан таратылады. Және біздің әскери қызметшілер әскери қызметші болғандықтан бастап зейнетке шыққанға байланысты бүкіл осы уақытта киіммен тегін қамтамасыз етіледі. Бірақ осындай қолдауға сай қызмет ету керек. Әскери адамның жұмысы жайлы көбіміз хабардармыз. Күн түн демей сап түзеп үнемі қызмет барысында жүреді. Басқа мамандық иелеріндей бос уақыты көп емес. Кей әскерилер отбасыларымен бірге бір емес 5-6 аймақты қызмет атқарған. Үнемі көшіп қону. Өзім 2012 жылғы Петропавл қаласының әскери жоғары институтын бітіріп, Теміртау қаласына взвод командир ретінде тағайындалдым. Онда бір жыл жұмыс істеп, 2013 жылы Астана қаласы, қазіргі Нұр Сұлтан қаласына 2013 жылы осында ауысып келдім. Енді қазір осы лауазымда батальон командирдемін. Енді әскер офицерлік жолдық енді қай жақ бізге береді, сол жаққа барып міндетімізді орындай береміз. Таңдамаймыз. Әскери қызметтің қиындығы мен жауапкершілігі басым, бірақ бұл әскери сала тек ер азаматтарға арналған деген сөз емес. Қазақстан қарулы күштерінде нәзік жанды арулар да жеткілікті. Тек ер азаматтар емес, сонымен қатар қыз-келіншектерде қазір әскери қызметке келісімшарт бойынша барып жүр. Қарулы күштеріміз бойынша жалпы 12%-ға дейін әскери қызмет атқарып жүрген азаматтарымыз бұл әйел азаматтар. Қорыта айтқанда, әскери адам болу үшін отанға деген шексіз махаббат болу керек. Өйткені олардың жалақысын көптей алмаймыз, жұмыс кестесі де күрделі, қауіп қатер мен бейне түгіп қызмет. Бірақ соның өзінде олар осы қызметті абыроймен атқарып жүр. Сол себепті де әскери адам болу екінің бірінің қолынан келе бермек. Батырларымызды бағалай білейік. Азамат Бейбітұлы, Мақсат Тастенбек, мәселе.
Қазақ еліндегі әскери әлеует туралы, әскерге баруды абырой санайтындар мен әскерге баруға аяғы тартпайтындарды көрсеттік. Әркім өз шешімінің қожасы. Сондықтан біреуді сөгуден аулақпыз. Барлығы салыстырғанда анықталады. Сондықтан әлемнің өзге елдеріндегі әскерге шақыру шарасы мен олардың қорғаныс әлеуетін білу үшін мәселенің Бельгиядағы арнайы тілшісі Нұрсұлу Қасымның сюжетін көрейік, назар салыңыздар. 2000 жылдардың басында қарт құрлықта демилитаризация процесі басталды. Міндетті әскери қызметтен алдымен Франция, Испания арға тағы бірнеше жыл салып, Еуропаның өзге елдерде жаппай бас тартты. Бірақ бұл тым асығыс қабылданған шешім екенін мойындап, 2015 жылы Литва мен Швеция әскерге шақыруды қайта жаңғыртты. Сол жылы Австрия мен Швейцарияда референдум өтіп, халықтың басым бөлігі міндетті әскери қызметке дауыс берген. Қазір осы 4 елде және Дания, Эстония, Грекия мен Норвегияда отан алдындағы азаматтық борышын өтеу парыз. Кәмелеттік жасқа толған даниялықтар әскерде тек 4 ай ғана болады. Эстонияда 11 ай. Скандинавия елдерінде отан алдындағы борышын 19-дан 45 жасқа дейін өтеуге мүмкіндік берілген. Бас тартқандар бір жылға түрмеге тоқытылады. Норвегия мен Швецияда әскерге қыздар да қабылданады. Оларды нәзік жандылар деп аяп жатқан ешкім жоқ. Темірдей тәртіп бәріне ортақ. Еуродақтың өзге елдерінде азаматтар әскерге келісім шартпен алынады. Жалақылары 1500 еуродан басталады. Әскери шен өскен сайын айлығы да көтеріле береді. Бірақ қанша полковник генерал болса да Еуропада әскерилерге мемлекеттен тегін тұрғын үй берілмейді. Үкімет баспанасының жалға алу құнын төлейді, немесе төмен пайыздық көрсеткішпен несиеге пәтер рәсімдеуге жәрдемдеседі. Өкінішке қарай, қарт құрлық елдері әскерилердің жалақысын көтеріп, қанша жеңілдіктер жасағанмен Еуропа жастары әскери қызметке қызықпайды. Ол ақшаны жеңіл желпі жұмыс істеп те табуға болады дейді көбісі. Келісім шартпен істейтін әскерилерді табу жылдан жылға қиын боп барады. Қазір Еуропа елдерінің әскеріндегі сарбаздардың басым бөлігі мигранттар. Сарапшының сөзін африкалық мигрант Роджи да растайды. 20 жастағы жігіт француз әскерінде өз салмағынан ауыр сөмкені көтеруге, ыстық пен суыққа төзуге мәжбүр болғанын айтады. Мұнда келудегі мақсатым ақша тауып, отбасымның тұрмыстық жағдайын түзетуге көмектесу. Әскери өмірдің қиындығына шыдамай кейде бәрін тастап кеткім келеді, бірақ бұл жер үлкен тәжірибе. Әрбір Түркия азаматы да 20 жасқа толғанда әскерге шақырылады. Университет пен кәсіби лицейдің студенттері әскерге оқуын тәмамдаған соң қабылданады. Міндетті әскери қызмет мерзімі бар болғаны 6 ай. Сол 6 айды көпсініп, отан алдындағы борышын өтегісі келмегендер мемлекет қазынасына өтемақы төлейді. Бұл әскерге барудан бас тарту құны 35 мың лира, бізше 1 миллион 800 мың теңге көлемінде бекітілген. Жалпы Түркияда қазір мерзімді әскери борышын өтеп жүргендер саны 600 мыңнан асады. Жыл сайын әскерге 350 мың сарбаз қабылданады. Әр жігіт отан үшін, өзін шыңдау үшін де әскерге бару қажет деп ойлаймын. Мен де жақында әскерге кетпекпін. Оның үстіне қазір сарбаздарға барлық жағдай жасалған. Жаңа өмір, жаңа достар табу мүмкіндігі бар. Өзім 6 айлық міндетті мерзім өткен соң келісім шарт бойынша қызметте қаламын деп шештім. Өзіме әскери өмір ұнайды. Оның үстіне отанға деген құрметім мен қызметімді осылай көрсеткім келеді. Ресейде де көктемгі әскерге шақыру науқаны басталды. 15 шілдеге дейін созылатын іріктеу кезеңінде 134 мың адам әскер қатарына қабылданады. 18 бен 27 жастағы жігіттер бір жыл азаматтық парызын өтеуге міндетті. Бірақ соңғы жылдары денсаулығында кінәрат болмаса да отан алдындағы борышын өтеуден бас тартатындардың қатары көбейген. Себебі жаза тым жеңіл. Қазіргі заң бойынша әскерден шақыру келіп тұрып бармағандар 300 мың рубль айыппұл төлеумен шектеледі. Жауапкершіліктен жалтаруға жол бермес үшін парламент депутаттары қазір жаңа заң жобасын талқылап жатыр. Онда әскерге барудан бас тартқандарға салынатын айыппұл мөлшерін 3 мыңнан 10 мың рубльге дейін көтеру қарастырылған. Сондай-ақ 2019 жылы жоғарғы оқу орындары жанынан құрылған әскери кафедралардың атауы әскери оқу орталығы деп өзгертілді. Осы орталықта оқығандар міндетті түрде әскерге баруы тиіс. Бірақ оқу орталығын тәмамдаған кезде әскери атағы болады. Сондай-ақ көптеген преференцияларға қол жеткізеді. Ал әскерге барудан бас тартса, барлық шығынды өз қалтасынан өтейді. Көптеген жастар осы әскери оқу орталықтарында оқуды таңдап жатыр. Себебі мемлекет өз қаражатына оқытады. Сонымен қатар көлік жүргізу куәлігін ала алады. Яғни сарбаз мамандық иесі атанады.
Міндетті әскери қызметтің кемшілігінен көрі, жетістігі басым екенін батыс елдердің басшылары соңғы кезде жете түсінгендей. Франция президенті Эммануэль Макрон мен Германияның консервативті партиясының өкілдері жастарды әскерге шақыруды қайта жандандыруға жеттігін жиі айта бастады. Себебі бақуатты деген Еуропа елдерінің өзінде келісім шарт негізінде істейтін әскерилерді қаржыландыру жылдан жылға проблемаға айналып барады. Тағы бір топ өкілдері балама ретінде әскерге барғысы келмейтіндерді бір жыл міндетті түрде аурухана басқа да әлеуметтік мекемелердің жұмысына жұмылдыруды ұсынуда. Жоба авторлары бұл қарт құрлықтағы жұмыссыздық мәселесін шешуге және Еуропа жастарының қоғам алдындағы жауапкершілігін арттыруға септігін тигізеді деген үмітте. Нұрсұлу Қасым, Айдос Әшімұлы, Индира Бегайдар, мәселе. Төре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі бүгінгі тікелей эфир осымен тәмам. Келесі сенбіде дәл осы уақытта, дәл осы жерде қайта жолыққанша. Мәселенің желідегі парақшаларына хат-хабар жолдасаңыз болады, қаперіңізде болсын. Мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.